бүгінгі нарық заманында тренинг деген сөзді жиі еститін болдық. Тренинг ағылшын тілінен аударғанда train деген сөзден оқыту, тәрбиелеу деген мағынаны білдіреді. Қазіргі таңда әлеуметтік желіде көпшілікке дұрыс өмір сүру мен бизнесте табысты болуды үйретемін дейтін тренерлердің көп екені рас. Алайда таяқтың екі ұшы бар дегендей, тренингтің ішінде де пайдалысымен қатар пайдасызы, яғни сапасызы да бар. Әрі мұндай тренингтердің бағасы да айда аспанға шығарғандай, яғни қымбат. Ұлдана Ерқасымқызы өзінің жасаған қылмысына заңды жазасын алсын. Біз оны әділеттік түрде талап етеміз. Барлығымыз қыздар 20 қыздың өтінішін алып келіп отырмыз, арызына келіп отырмыз. Ұлдана Ерқасымқызын заңды түрде жазалауымызды. Иә, бұл видеода көріп отырған қыз-келіншектер Ұлдана Ерқасым есімді блогер арудың Түркиямен бизнес жасайтын тренинг курсын сатып алып, алданып қалғанын айтып мұңдарын шағуда. Түркиямен сауданы үйрететін бір айлық курсты алу үшін арулар 700 мың теңге төлегендерін айтады. Нәпақа табамыз деп шетел асқан қыз-келіншек Түркиядан тауар алып сату ережесін үйретпек түгілі ұйымдастырушылар қол жұмсауға дейін барғанын айтып арыздануда. Жататын орнымыз да адам шошырлық болды дейді. Ал сауда саттықты үйретемін деп тренинг өткізіп жүрген Ұлдана Ерқасым, қыз келіншектердің жыла жауып отырғанын, курс алдында үйретеміз деген сабақтардың өткізілгенін айтады. Бір ай жып-жылы Стамбулдың қақ ортасындағы үйдің аппақ төсегінде тұрып, бір ай біткесін су ішкен құдығына түкіріп кеткендерді Аллаға тапсырдым деп көрсеткен жеке парақшасында. Әрине, бұл мәселеде істің ақ-қарасын тану біраз жұмысты қажет ететіні рас. Жақсы өмірге ұмтылған дұрыс-ақ, дей тұрғанмен бәлен жерде алтын бар. Бастысы аяқтаңдап басып, қатысқыңыз келетін тренингтің ақ-қарасын танып алыңыз.